Уәзір мен шал. Сейпін деген хан болыпты. Ханның Мүбәрак дейтін уәзірі болыпты. Ханның уәзірі ханға айтыпты: «Ханда 40 кісінің ақылы бар дейді. Егер де сізде 40 кісінің ақылы бола тұрып, дау болса, жанжал болса, бізге неге жолдайсыз? Өз бетіңізбен неге бітіріп жібермейсіз? Бізбен неге ақылдасасыз?» – депті. Сонда хан айтыпты: «Ханда 40 кісінің ақылы бар екендігі рас, бірақ бір жерде Самыр деген шал бар, сол шалда 40 ханның ақылы бар. Сол шалды мұнда қонаққа шақырып кел», – депті. Мүбәрак Самыр шалды қонаққа шақырып әкеліпті. Хан шалдың тамағын беріп, сыйлап отырады. Уәзір отырып: «Бұл жаман шалдың қандай қасиеті бар? Мынау жеті руды билеген хан, ал анау шал кедей», – деп ішінен ойланып отырыпты. Хан шалға айтады: «Мен сізге таңертең бір құс жіберемін, сол құсымның екі жақ қанатын жұлып тазалап жібергейсіз», – депті. Уәзір не деген сөз екенін түсінбей қалыпты. Шал ханға айтыпты: «Хан, мен беске бірді қосып алтау қылып, таңертеңнен кешке шейін алтын соққанда 32-ге жеткізе алмай жүрмін-ау», – депті. Уәзір тағы не деген сөз екендігіне түсінбей қалады. Шал кетеді. 3 күннен соң хан уәзіріне: «Шалға қонаққа барып кел», – депті. Уәзір келсе, жаман үйі бар, үсті-басы күйе-күйе. Шал барын береді, кеңесіп отырады. Самыр шалға уәзір айтады: «Сізге менің бір сұрауым бар», – дейді. Шал: «Сұраңыз», – дейді. «Кеше сізге хан: "Таңертең бір құс жіберем, сол құсымның екі жақ қанатын жұлып тазалап жібер" деп еді, сол не сөз?» – дейді. Шалдың сөзі: «Балам, мен кедей адаммын ғой, сонымен күн көріп отырайын. Бір қалта алтын берсең, шешіп беремін ғой», – депті. Уәзір бір қалта алтын беріпті. Уәзір: «Тағы бір сұрауым бар», – депті. Шал: «Сұра, балам», – депті. «Сіз кеше ханға: "Беске бірді қосып алтау қылып, таңертеңнен кешке шейін алтын соққанда 32-ге жеткізе алмай жүрмін-ау" деген сөзіңізге түсінбей қалдым-ау», – депті. Шал: «Балам, мен кедей адаммын ғой, ақылыммен күн көріп отырған. Бір қалта алтын берсең, шешіп беремін ғой», – депті. Тағы бір қалта алтын беріпті. Сонда 40 ханның ақылы бар деген шалдың шешкені: «Балам, осы саусағым нешеу?» – депті. «Бесеу ғой». «Соған бірді қосшы, нешеу болады?» «Алты болады». «Ендеше, таңертеңнен кешке шейін жұмыс істегенде тапқан-таянғаным ішіп-жеуіме жетпейді деген сөзім еді. Ал ханның: "Таңертең бір құс жіберемін, сол құсымның екі жақ қанатын жұлып тазалап жібер" дегені ол мынау құс. Сен екі қалтаңды тазалап сыпырдым ба, енді жүре бер», – депті шал ханның уәзіріне. Сонда барып уәзір шалда 40 ханның ақылы бар екендігіне сенген екен.